дәл солай қымбатты көрермен, біздің жұлдызды қонақтарымыз ортаға шақырайық. Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының актерлері. Толқын Нұрбекова, Дархан Сүлейменов, Гүлбахрам Байбосынова және Динара Нұрболат. Төрлетіңіздер. Келіңіздер. Қош келдіңіздер. Әзілхан Нұршайқов атамыздың былтыр 100 жылдығы болды ғой, 2023 жылы. Бізде Махаббат қызық мұңжылдар спектаклі бар. Сол кісінің шығармасы. Енді көбісі біледі ғой. Сол 100 жылдығына орай біз қалаларды араладық. Сезім сапары деп тур жариялап, сөйтіп Мүсірепов театры өз қала аралады. Ең бірінші біз Жетісу өңірінен бастадық, Талдықорғаннан. Одан ары қарай Таразда болдық, Шымкентте болдық, Түркістанда болдық. Қызылорда болды, Орал болды, Ақтөбе болды. Былтыр Астанаға келген біз негіз осы спектакльмен, сол сезім сапарымен. Енді биыл тағы да сол сезім сапарын қосып, үстіне тағы да гастрольдік сапар қосылып, тағы үш спектакль алып келдік. Қарагөз спектаклі, және де Құлагер, Бернарда Альба, және кішкентай балаларға арналған ертегі Ханзада, иә, кішкентай Ханзада. Тамаша, тамаша. Құрам үлкен бе? Қанша адам? Құрам үлкен, иә, 50 шақты адам. Бірақ енді бәріміз бір уақытта келіп, бір уақытта жүрген жоқпыз. Біреулер келіп жатыр, біреулер кетіп жатыр деген сияқты. Эконом ғой, өзіңіз білесіз. Қарағандыдан минутта сатылып кетеді екен сіздердің билеттеріңіз. Өзіміз көрерменіміз. Сүйіспеншілігі. Спектакльге деген бір махаббаттары. Бүкіл қалада солай, иә. Бізде ең бір таң қалған нәрсе Ақтау қаласына барған кезде сол жердегі кісілер айтып отырды, енді театрдағы жаңа көрерменмен жұмыс жасайтын мамандар айтып отырды. Сіздер Ақтау халқына тикетон дегенді үйретіп кеттіңіздер дейді. Ол кезде ол жақта тикетон деген түсінбеген екен, прямой кәдімгі келіп кассадан алатын болған ғой билетті, иә, былтыр. Сол сияқты енді тикетонға салады, ең сол көрсеткіші болған сол 10 минутта өтіп кетті ғой. Енді бұл жерде әрі кетсе бір жарты сағат жүреді. Жарты сағат деші енді. Жарты сағат аспайыз. Жарайды, 30-ға 2 минут қосайық. 33-ке бармайды. 10 минут дегенде енді вообще. Тамаша, қуаныштым. Бұл жерде бірінші кезекте Махаббат қызық мол жылдар. Осы спектакль. Тіпті күніне 4 қойылым қоятын кездер де болды, кейбір қалаларда. Бір қойылымды күніне 4 рет ойнау қиын емес пе деген сұрақ туындайды бұл жерде. Енді ол 4 рет деген өтірік информация болуы мүмкін. Екі рет қана, өйткені ол спектакльдің өзі 2,5 сағат жүреді. 2,5 сағаттық спектакль. Оны біз 4 рет қойсақ бізден дым қалмайды. PR бөлімдеріңіз солай жіберіп, солай айтып жатқаннан кейін. Шақыршы бір. Бейбіттер, жаңағы кішкентай Ханзананы қосып жүрген шығар. Таңертең 3 сеанс жаңағы кішкентайға балаларға арналған қойылым, одан кейін жаңағы 2 сеанс. Иә, солардың бәрін есептегенде біз жалпы 4 қойылым қойып жатырмыз бір күнде деген сияқты. Зюперидің кішкентай Ханзадасы. Енді осы Махаббат қызық мол жылдар. Иә, бұл романды оқыған жастардың көпшілігін көп екеніне сенімдімін, өйткені бәріміз осымен өстік қой. Ментайдың рөлі Гүлбахрам. Жылдар өткен сайын бір қандай да бір өзгешелік өз тарапыңыздан қосыла ма, әлде режиссер рұқсат бермей ме? Енді қойылған дүниені біз өзгертуге біздің хақымыз жоқ, бірақ дегенмен жылдар өткен сайын қайта одан артып түсініп ойнаймыз да, әрбір сөзге мән беріп деген сияқты, мағынасын түсініп, ол кезде де енді басында да мағынасын түсініп ойнайтымыз, бірақ қазір одан да тереңірек ойнаймыз енді. Енді бұл жерде режиссер Фархат Молдағали барынша романды түгел қамтуға тырысқан, заман ойы болса да, бірақ сол тіл негізін сақтауға тырысқан сюжетін. Енді жаңа айтып өттік қой, расымен де уақыт өткен сайын енді бірнеше жылда қойып жүрсіздер деген секілді көрерменнің
қалың көрерменнің көпшіліктің көңілінен шығып жүрген спектакль. Дегенмен басқа режиссерлердің қойылымдарымен дәл осы енді әркімнің өзінің нұсқасы болады ғой. Сіздердің өзгешеліктеріңіз қандай деп ойлайсыздар? Енді мен өзім ойлаймын, өзгешелік ол режиссер Фархат Молдағалидің өзінің аузынан естігенім. Көп жерден интервьюда айтып жүрді өзі. Бұны 6 инсценировка жасаған. Инсценировка деген бұл негізі пьеса ғой. Шығарма ғой. Шығармадан пьесаға, сахнаға ыңғайлап жазады да соны. Сахнаға қойылғанға ыңғайлап. Бұл соны 6 рет өзгерткен ғой. 6 рет өзгерткен, сонда айтады, ең соңында қай варианты қалды дейсіз дейді да. Ең бірінші вариант дейді да. Сондағысы дейді, бұл менің жаңағы шығармаға деген махаббатым дейді да. Ерекше бір махаббатпен жасалған пьеса болып тұр да бұл. Мен өзім ойлаймын, сол және де Фархаттың актерлармен жұмыс жасауы ерекше болып тұр. Ол ерекше жұмыс жасайды, өйткені неге атмосфераға кіргізіп жібереді актерді. Ол былай общий айтпайды, сол кейіпкердің ішкі жан дүниесін сізге толықтай түсіндіріп жібереді. Біз спектакльге кей кезде, репетицияның кезінде, кейбір спектакльдер қойылып атқан кезде кешігіп келетін кездер болады ғой енді негізі. Ал біз кешікпейтінбіз, махаббат қызық болды. Басқа қойылымдар болған кезде енді кішкене кешігіп қалатын сәттер болады. Сіз өзіңіз туралы айтсаңызшы. Қыздар кешікпейтін деп, иә. Жақсы онда мен кетейін. Кешігенді арқасында айтады Фархаттың режиссер ретінде актерлермен өте бір керемет жұмыс істеу расымен де біздің кейіпкермен танысуымызға өте үлкен үлесін қосады. Бұл жердегі тағы қойылымның ерекшелігі, бұл жерде жанды дауыста әртістер ән айту арқылы, сүйемелдеу арқылы, бұл жерде әр картина ерекше жаңағы әсерлі болып беріледі. Сосын бұл жерде бір ғана автор емес, 4-5 авторлар бар. Бұл жердегі ерекшеліктер өте көп негізі. Сондықтан да көп деген көрермен соған қызығып келеді де. 2,5 сағат бойы табжылмай көреді. Иә, табжылмай көреді. Ортасынан шығып кетіп жатқандар байқайсыздар. Ондай осы қойылымда бір байқамаппыз. Керісінше бұл қойылым өте сондай паузаларға қойылған қойылым. Соның бәрін сенімен бірге жаңағы демін алып, сенімен бірге проживать етіп отыратын көрермендер бар. Расымен де осы махаббат қызық мол жылдар сол көрермендерді 2,5 сағаттық қойылымды көруге тәрбиелегендей болды да, кейде сөйтіп ойлаймыз. Енді көрермен бұл жерде көбіне жауап қайтарады екен, иә? Мына әлеуметтік желіде біздің көрермендеріміз мықты ғой. Енді Тұмажанның әрекеті арқылы қазіргі кезде енді белең алып жатқан зорлық, зомбылықты көрсеткісі келген сыңайлы деп жатыр көрермендер. Солай ма, қалай ойлайсыз? Иә, солай. Ең бір қызық оқиға болған осыдан қойылған жылдары, иә, Красавчикаға. Сол жылдары сахнада көрермен Тұмажанның сөзінен кейін жауап қайтарған. Енді ол жерде бізге де қатты әсер етті де, не айтарымызды білмей қалдық. Өте қатты әсер алған болу керек деп ойлаймын. Біздің актердің біліктілігі соған әдемі шебер жауап беріп, әдемі алып кетті оқиғаны. Сол диалогты айтсаңызшы. Не болды? Ол жерде кішкене айтуға болмайды, диалог болды. Кіріп кеткен ғой көрермен. Иә, кіріп кеткен ғой, сеніп тұр. Ол балконда қарап отырған көрермен екен. Бір емес, бірнеше рет сондай болды ғой, иә. Бірнеше рет. Осы турмен барған ұзағанның басқа түрі ғой. Иә, сол кішкене орысшалау ғой, кішкене. Жоқ, қазақша да айт. Иә. Жоқ, бұл үлкен жетістік сияқты менің ойымша. Иә. Біреулер бір орнынан тұрып, иә, кәдімгідей орнынан. Ол тек қана ол сахнада емес, тұрып келе жатқан кезінде ұстап қалған ғой. Иә, ұланға жаңағы Тұмажанды ойнайтын актерға қарай бүйтіп келе жатқан кезде ұстап алады ғой. Жаман жаманғой. Былай енді мен бұл жерде ұланның да шеберлігі шығар бәлкім. Тұмажанның рөлі соншалықты кіріп кеткені расымен, иә, спектакльде спектакль, бірақ көшеде мысалы бір көріп қалған кездерде ұланға айтпай ма негізі? Айтып кәдімгідей ұланның инстаграмына комментарий жазады, в директ пишет кәдімгідей, сіз деген оңбағансыз, Тұмажан дейді, сен бар ғой деп кәдімгідей. Тиктокта мысалға бір жаңағы үзінділер шығып қалады ғой, комментарийін оқысаң бәрі Тұмажанды қарғап жатады. Ұлан айтады, мен жүрегім қатты ауырады дейді да, жігіттер қыздар
ренжімеңіздер, бұл образ ғой, неге олай қатты қабылдап жатсыздар деп жазам дейді. Олай емес, мен семья марка. Мен ғана азаматпын ғой дейді. Өмірде де кішкене не толауды. Негізі де. Негізі жамандап кетті. Кейде Тумажаннан бөлек мысалға біздің жақсы кейіпкер Ербол ғой. Ерболға да қыздардың сахнадан жаңағы реплика лақтырып отыратыны болады. Мысалы Ербол кейде жасқан шақтықты көрсетіп жатады. Кейде бір өзінен я сөзі деп кәдімгі қыздардың боғауыз айтқандарын естігенбіз, иә, кәдімгі эмоционалды түрде сосын енді қазір елдегі гастрольдік сапарларыңыз аяқтағаннан кейін басқа да алыс жақын шетелге шығу бар ма жоспарда, шақыртулар? Құда қаласа осы мамыр айында Башқұртстанға бара жатырмыз, Уфа қаласына құлагер қойылыммен мамырдың 15 мен 18 аралығында. Сосын сол мамырдың соңында Ресейде Воронеж қаласына тағы да құлагер қойылымымызды алып бара жатырмыз. 4-5 күндік сапарымыз. Сондықтан да бұл құлагер енді өзі біздің театрда 4-5 спектакль бар, визитная карточка іспетті. Соның ең біріншісі құлагер, махаббат, қыз мол жылдар, болмаған бала құшақ деген өте әдемі қойылымдар бар. Жалпы осы сәтті пайдаланып біздің спектакльдерді көріп жүріңіздер деп айтқымыз келеді. Құда қаласа, иә. Қай күндері боласыздар? Ертең соңғы күн. Бізде бірде және сағат 5-те махаббат қызық мол жылдар аяқтаймыз. Махаббат қызық мол жылдар. Осы сапарымызда шыққанда үш қалада болдық, Қарағандыда болдық, Көкшетауда болдық. Бүгін міне Астанаға келіп отырмыз. Бүгін Астанада екі сеанс болды жаңа махаббат қызық мол жылдар. Тағы болды ғой, иә? Иә, бізде қазір параллельно жұмыс істеп жатырмыз. Мысалы, біз жастар сахнасында екі рет махаббат қызық мол жылдарын қойып жатырмыз. Жарты труппамыз Горький сахнасында жаңағы Кішкентай ханзаданы және Қарагөз. Қарагөз. Қандай қамтып жатырсыздар? Ертең сағат 1-де қандай спектакль? Махаббат қызық мол жылдар спектаклі. Және де сағат 5-те. Ал жаңа Максим Горький орыс театрында Бернардо Альбаның үйі деген спектакль жүреді. Бұл да бірнеше фестивальдерден орын алған. Төрт дүркін фестивальдің жеңімпазы. Осы жерде Толқын Нұрбекова басты кейіпкерлердің бірін сомдайды. Бірақ ертең ойнайын деп тұрмын, сомдайды. Себебі біз махаббат қызық мол жылдар. Бізде сондай бір... Бізде сондай труппа негізі, сондай өте оперативный түрде бір-бірімізді тез ғана жаңағы жұмысымызды жасап, түсіне қалып жаңағы құрамға еніп, бір-бірімізді солай қолдап жіберетін, иә, сондай бір қасиетіміз бар. Гастрольге шыққанда әсіресе. Үнемі қызық болатын негізі. Расымен де кейбір ауыр спектакльдер бар. Фестивальдік спектакльдер деп айтайық, фестивальге апарат және көрерменге өтімді спектакльдер бар. Мойындау керек ондай. Сөйтіп бөлінеді. Сіздерге қайсы жақын негізі? Оларды бөліп жармаймыз. Бөліп жаруға болмайды. Өйткені фестивальдік спектакльдер бөлек болады. Одан актер ашылады. Оның ауқымы мүлден басқаша болады. Актердің жан басқа қырынан ашылуына үлкен мүмкіндіктер беріледі. Енді халыққа өтімді қойылымдарда енді... Сәл басқашалау. Иә, сәл басқашалау болғанмен енді тағы да жақсы қырлары өте көп. Мен оны бөліп жалара алмаймыз екі жағынан да. Көбінесе фестивальдік спектакльдер кішкене жаңағы классика, сондай деңгейдегі шығармалар ғой енді. Ал мысалы махаббат қызық мол жылдарды неге жаңағы фестивальге алып барғанға мен өзім ойламаймын да бір фестивальге. Өйткені бұл банальный деп айтады ғой, қалай айтса болады, жаңағы үйреншікті тақырыпта махаббат. Махаббат. Ал ана жерде социальный мысалы проблемалар деген сияқты сондай шығармалар мысалы фестивальға көбінесе сондайлар алып барылады. Қазір театрдағылардың бір алтын дәуірі деп айтсақ болатын шығар, иә. Бір сәттері театрға адам бармайды, кино жағалайды. Бір сәтте қазір мысалы, иә, сіздер билетті жаңа 10-ақ минутта өтіп кетеді деп айтып жатырсыздар ғой. Театрға баратындар да, баруға қызығып жүргендер де көп. Оның құпиясы неде? Бұл пандемиядан кейін келген сияқты, иә. Осы 20-шы жылы жаңағы пандемия басталды. Сосын халық рухани сәл бір аш болғандай болды да. Біз өзіміз де енді 2-3 ай үйғамақта болдық. Жұмысқа келіп, осы қойылымдарды алып, жаңадан жаңағы тұсаукесерін жасай бастағанда халық лық толып келе бастады.
рухани баю үшін, шын мәнде сахнада кейіпкермен бір тілдесе алу үшін. Осы бір пандемия негізі көп халықты, көп көрерменді ерекше бір әсерге алып бегендей болды да. Құндылықтар өзгерді, шында да, я құндылықтар өзгерді, сондықтан көрерменнің де аяқ алысы осы өте шарықтап кетті. Тек, мысалы, Мүсірепов театрында да емес, осында Жастар театры, Қуанышбаев сахнасында да қашан көрсен аншылақ болып жатады, МТУ-с, кәдімгідей көрермендер өте сауатты, сапалы түрде соны кәдімгідей зерттеп жатады, ауқымды түрде соны өздерінің жаңағы ойларымен бөлісіп, сараптап жатады да, сол бізді шынмен қуантады. Жастар, көбіне жастар. Әлеуметтік желіде қаралым көп, таралады, кәдімгі жазады пікір. Қазір көрермен, ең сапалы көрермендер, расымен, тағы мақтаған емес, Толқын Нұрбекованың көрермендері өте сапалы. Сіз Ақтарып инстаграмына кірсеңіз, қандай не деген көңіл ілтипат білдіріп жатады. Бізге өте қызығамыз. Жоқ, Гүлбахрамның да көрермендері, енді біз жаңадан келген жастарға, Красавчик ағаның. Неге олай? Білмейм, біздің театрдағы самай краш осы кісі. Жастардың. Күрген кезде жастарға қойлатын талап осылай ма? Мен өсім атаңдар. Дедовщина деген дүние бар бізде. Тек қана мен атайма одем, ес сіз осылай? Сосын деген, жалпы театрда бұрынғы спектакльдерге қарағанда, енді бұрынғы ойында басқа еді ғой, дауыста деген сияқты. Ал қазір деген кішкене өмірге жақын сияқты бұл спектакль ойыны да, мысалы, актерлардың сол себептен деп ойлаймын. Ол да бір себеп болу мүмкін, енді қазір мен өзім ойлаймын да, дамып жатыр ғой, кино саласы болсын, өздеріңіз білесіздер, театр саласы болсын, бір жаңа бір бағыт ұстап көріп, ізденісте деген сияқты. Сондай жаңа бір ойнаудың бір сахнада кейіпкер болып қалыптасудың бір ерекше бір басқаша түрі келіп жатыр да қазір енді. Мүмкін сол да болу мүмкін. Сіздерден қазір мұңбір түннің көремен, ұлттық арнаның көремен үшін бір монолог сұрасақ бола ма? Импровизация. Енді ол қиын деп жатыр. Спектакльден өзіңді бәлкім. Сізді бағанан бері мақтап жатырмыз мысалы. Ой, жоқ. Сапалы көрермендер бар. Жоқ, ол кісіге үкілеле керек болады. Мақты көрермендер бар, мына кісі. Біз енді... Ал, Дархан, біздің театрымыздың шында да, қазір Динар айтып жатыр, театрымыздың крашы, басақ, деп. Дәл осы сөзінде бар ғой, сіз жоқ. Сонда керемет бір жатқан жоқ. Ал, арасындай. Қысқа нұсқа монолог болса бұл жерде? Дархан өте керемет поэзия оқиды. Мандай мақтаулардан кейін. Мандай мақтаулардан кейін. Дәкен. Музыка бар ма деп, қуататын сияқты. Ана жайында оқиық енді, ана деген барлық көрерменге, барлық адамзатқа қымбат тақырып қой. Жүрегімде жүрген ай бір қауіптің, сабағындай шырмайды шырмауықтың. Үмітпенен, арманмен, күдікпенен өтіп жатыр зымырап, зырлауық күн. Шешем менің еңкейіп бара жатыр. Қай күні келер екен ала батыр, дауылмаған сыбырлайды, аят оқып бір күн айырыласың. Қарада тұр. Кім білет көңіл қандай күйгешерін? Қаңырап қалуыңа үйгешегі, алаңдайым, алтыным жоғалғандай анамның көрінбесе кимешегі. Анам менің елген сұрау келгі, сәл ғана шаттық көрді, жылау көрді, қалай ғана қалпына келтіресің дауылдар майыстырған мына белді. Балаң сені ұжымаққа бергісіз жоқ, ұжымағыңда тамық қой, көргісіз от. Осылайша жаңында жүре берш, сұраулық сөйлемдердің белгісі болып. Жалғасы бар, негіз қысқа деген. Ең өтімді тақырып қойынды, ана тақырыбы шынымен де. Әсер етті. Барлықтарын құшырға ұмдарды ба? Рахмет, көп-көп сіздерге алғыс білдіреміз уақыт бөліп бергендеріңізге осы тығыз болса да уақыттарыңыз. Енді ертең сағат 1-де 5-те Астана қаласында болады. Қатты бір көрерменді шақырғым келіп тұрған жоқ, себебі өзімде барғым келіп тұр, билет таусылып қала ма деп қорқып тұрмын дегенмен қымбатты көрермен, мүмкіндік болса
бұл мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар, себебі ертең Қарағандыға кетеді, ары қарай Алматыға барып қана көре аласыздар махаббат қызық мол жылдарды. Сондықтан да шақырамыз баршаңызды, әсіресе астаналықтарды. Сіздерге көп рахмет. Рахмет. Көргеніңізге. Аман есен болыңыздар. Иә. Ал қымбатты көрермен, біз сіздермен қоштасамыз. Аман болыңыздар.